Берекемен таңымыз атты бүгін, жаратқан баршамызға шашты нұрын. Ел аман жұртымыз тыныш болып, сәрсенбінің 5-ші сәттілігін. Қайырлы таң, құрметті көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде таң жарық ақпаратты сазы бағдарламасы. Эфир тізгінде әдеттегідей мен, айыулым Шерсанқызы. Құрметті көрермен, бүгінгі сәрсенбі сәттілікке толы болсын дей отыра, біз еншімізге берілген уақытты тиімді пайдаланып, хабарымызды бастаймыз. Әдеттен жаңылмай, кезекті әсем әнге береміз. Сіздердің құрметтеріңізге қабыл алыңыздар. Бүгін бүкіл әлемде көже күні аталып өтеді. Осы бір тамаша тағамды кім ойлап тапқаны әлі күнге дейін жұмбақ. Ыстық асқан нанды үгітіп қосу баяғы заманнан бері әртүрлі халықтарда дәстүрге айналған. Кейінірек тағамға қосылатын ингредиенттер түрі көбейе бастаған екен. Бір қызығы, көже ұзақ уақыт бойы кедейлердің асы ғана болып саналған. Күн жылынып, нағыз таңғы серуеннің уақыты басталды. Бұл мезгілде тек спортшылар ғана емес, сонымен қатар ата-әжелерімізде таңғы жаттығуға шығады. Олай болса, біз орнымыздан тұрып, таңғы жаттығу жасап шынығып алайық. Қайырлы таң, таңжарық бағдарламасының көрермендері. Таңғы жаттығу айдарында сіздермен бірге болатын мен, Гүлжан Мұратқызы. Ал енді жаттығуымызды бастайық. Бірінші жаттығуымыз басымызды айландырамыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Енді иығымызға, келесі жаттығымыз иығымызға. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Келесі жаттығуымыз қолымызбен белімізге арналады. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Келесі жаттығуымыз белімізге арналады. Оң жаққа төрт рет, сол жаққа төрт рет айналдырамыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Ал енді келесі жаттығуымыз кішкене серпіп алайық, сол үшін кішкене секіреміз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Ал енді келесі жаттығуымыз земізге. Оң жаққа төрт рет, сол жаққа төрт рет айналдырамыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Ал енді келесі жаттығуымызды бастайық. Ол бізге аяғымызға арналады. Бір, екі. Бұл жаттығуымыз біздің негізі аяғымызға өте пайдалы. Бір, аяқтың бұлшық еттеріне. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Осымен таңғы жаттығуымыз аяқталды. Таңдарыңыз қайырлы, күндеріңіз сәтті өтсін. Сау болыңыздар! Арнамызға жаңадан қосылған көрерменге қайырлы таң тілейміз. Жетісу арнасының тікелей эфирінде таң жарық ақпаратты сазды бағдарламасы. Құрметті көрермен, дәл қазір мұқият болыңыздар, себебі сәтті сәрсенбінің күн сауалын жолдайтын уақытта жетті. Бүгінгі күн сауалы: Қазақтан шыққан тұңғыш кәсіби скрипкашы кім? Егер сұрақтың жауабын білсеңіздер, бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз
47-57, қаламыздың коды 872-82. Құрметті көрермен, егер сіздерде байланысу мүмкін болмай жатқан жағдайда, экранның төменгі жағында көрсетілген 877-6-329-5749 байланыс нөміріне WhatsApp желісі арқылы хат жолдасаңыздар болады. Бүгінгі күн сауалына жауап берем деп хабарласқан алғашқы көрермен бар екен. Қайырлы таң. Алло, саламатсыздар. Таң жарық болсын. Қайырлы таң, Ғалия апай, айтқаныңыз келсін. Рахмет. Қалыңыз қалай? Жарық болсын. Айтқаныңыз келсін. Насқа қызал көрініш деген. Мархабат. Шығыс Қазақстаннан шыққан кеш тоған байып деген. Тамаша. Кейіндеп Айман Махаджаева шықты. Керемет. Ғалия апай, енді бүгін біз скрипка жайлы сөз қозғап жатырмыз. Осы аспап жайлы естуіңіз бар ма? Мүмкін таныстарыңыз, жақындарыңыз осы аспаптың құлағында ойнайтын шығар? Е, ойнадым, құдашаларым. Егер құрманғада оркестрді кіріп ойнады, құзда ойнады. Тамаша. Керемет, хабарласқаныңызға рахмет. Жауабыңыз қабылданды. Эфир соңына дейін бізбен бірге болыңыз. Ал біз хабарымыздармен қарай жалғастырамыз. Дәл қазір бізде таңғы ақпарат айдарының кезегі. Осы орайда бізге хабарласып үлгерген тағы бір көрерменіміз бар екен. Ендеше қоңырау қабылдап алайық. Қайырлы таң. Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермендер. Дүйсәлі Әлқұлсари. Қалыңыз қалай ата? Қал жағдай, денсаулық, көңіл күй, ауа райы 106.8. Тамаша. Біз де сіздермен аман есен қауышқанымызға көңіл күйіміз өте тамаша болып тұр. Рахмет, айдай. Тамаша. Бүгінгі күн сауалына жауап бересіз бе? Бүгінгі күн сауалына жауап берейін деп шығып отырмын ғой. Мархабат. Бұл әуелі бір екі ауыз әңгіме айтуға тура келеді. Біз көп жылдар бойы Қазақтан шыққан тұңғыш скрипкашы Әйткеш Толғанбаев деп келдік. Бір кезде Әйткеш Толғанбаев марқұм өзі бір сөйлеген сөзінде менің ұстазым Азамат Әліп деп жауап берді. Содан бастап біз Қазақтан шыққан тұңғыш скрипкашы Азамат Әліп деп есептейтін болдық. Керемет. Сіздің бұл нұсқаңыз, енді жалпы сіздердің қалаларыңызда ауа райы қалай болып жатыр? Мен өз қарабасым 82-ге жақындаған шалмын. Иә. Енді таңертең салқын болады, түс қайта далада арқамды күнге қыздырып көйлекшең отырамын. Тамаша. Енді бүгін скрипка жайлы сөз қозғап жатқандықтан сұрамасқа болмас. Жалпы бұл аспапты өз көзіңізбен көрдіңіз бе, қолыңызға ұстап, мүмкін тыңдап та көрген шығарсыз? Енді мен негізі орта музыкалық білім бар азаматпын ғой. Сондықтан бұл скрипканы мен тыңдап алғанды кім тыңдайды? Енді ол жаңағы Азамат Әлім, Әйткеш Толғанбаевтар келе береді, келе береді. Қазіргі біздің білетініміз Айман Досақожаева ғой, әлемдік скрипкашы. Иә. Ал енді оның шығармаларын, классикалық шығармаларын тыңдағанда енді оның тіпті біз 80-ден астан шал 25-30 жасқа келетін жағдайымыз бар ананы тыңдап отырғанда. Керемет ата. Тамаша, хабарласқаныңызға рахмет, жауабыңыз қабылданды. Ал біз кезекті таңғы ақпарат айдарына береміз. Біраз министр өз лауазымдарын сақтап алады. Олар ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров, мәдениет және спорт министрі Асхат Оралов, әділет министрі Азамат Есқараев пен еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова. Өз қызметінде қайта тағайындалған министрлер қатарында индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Марат Қарабаев, денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният, цифрлық даму министрі Бағдат Мусин, ақпараттық даму министрі Дархан Қыдырәлі мен экология министрі Зульфия Сүлеймен де бар. Жалпы министрлер кабинетінде айтарлықтай өзгеріс болмады. Дегенмен кеше ғана жанармайдың қымбаттағанын мәлімдеген энергетика министрі Болат Ақшолақов қызметінен кетті. Ол енді президенттің кеңесшісі, жаңа энергетика министрі Алмасамат Сетқалиев. Елімізде жәрдемақы 14.5%-ге артады. Елімізде мүгедек жандар, мүгедектігі бар балаларды тәрбиелеушілер мен асыраушысынан айырылғандарға күтім жасаушылардың жәрдемақысынан тағы 14.5%-ға арттыру бюджеттен қосымша 43 миллиард теңге қарастырылып отыр. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова үкімет отырысында мемлекет басшысы қойған міндеттерді орындау аясында атқарылатын жұмыстарды баяндады. Біріншіден бастап мүгедектігі бар адамдарды жоғары сапалы катетермен қамту үшін 328
8 миллион теңге бөлінеді. Сонда яқы мемлекет есебінен гигиеналық құралдар қамту екесеге артатын болады. Биыл ақыл ойы бұзылған мың бала шипажайларға емдеуге жіберілмек. Тамара Дүйсенова зиянды еңбек жағдайларында жұмыс істейтін қызметкерлерді әлеуметтік қорғау күшейтетінін айтқан. Тиісті шешімдер алдағы уақытта үкіметтің қарауына жіберіледі. Алихан Смайлов жанар жағармай бағасының өсу инфляцияға белгілі бір деңгейде әсер етеді. Дизельдік отын мен бензин бағасын көтеру бұл мәжбүрлі шара. Премьер-министр Алихан Смайлов жанар жағармай құнына қатысты шешімге осындай пікір айтқан еді. Үкімет басшысының сөзінше бұлай жасамасақ елде сұйық отын тапшылығы болады. Себебі тұтыну көлемі жоғары, ол уақыт өткен сайын артып келеді. Мәселен, наурызда 15%-ға өскен, ал дизельдік отын Қазақстанда жан басына шаққанда жылына 370 литрден келеді екен. Ал көрші Ресейде 225, Қырғызстанда 98 және Өзбекстанда 44 литр. Тағы біздегі баға өзгелермен салыстырғанда айтарлықтай төмен екендігінде айтау керек. Сонымен шекарада сұр экспорт деректері де анықталып жатыр. Облыста жыл сайын кене инсулин феті бойынша 5 жағдай тіркелген. Басым бөлігі Ақсу, Сарқан, Кербұлақ, Алакөл аудандары мен Текелі қаласында орын алды. Кене арқылы тарайтыны мұй қабынуын және орталық жеке қабынуын тудырып, орталық жеке жүйесін қатты зақымдайтын жедел өтетін жұқпалы ауру. Мамандар ақпарынша, басының зақымдалуына науқастар түрлі дәрежедегі кома дамып, сырқаттың 2-4 күнде өлім жағдайымен аяқталады деп жеткізді. Алматы облысының әкімі Марат Сұлтанғазиев сингапурлық CPG International өкілдерін қабылдады. CPG Корпорейшн компаниялар тобына кіретін инженерлік консультациялық компания 1990 жылы құрылған. Инфрақұрылымдық жобаларды жобалау, салу және басқару қызметтерін көрсетуге маманданған. Азиядағы ең ірі компаниялардың бірі болып саналады. Әлем бойынша 20 елде өздерінің филиалдары бар. Қазіргі кезде Қазақстан аумағында да жұмыс бастағысы келетін ойлары бар. Сондықтан да өңір басшысымен кездесті. Жиында жоспар әзірлеу және сәулет құрылысын жобалау, білім беру және денсаулық сақтау саласындағы жобаларды іске асыру үшін инвестициялар тарту мәселесі де талқыланды. Сингапурлықтар өз кезегінде жүзеге асқан жобаларын таныстырып, ұсыныстарын білдірді. Ал облыс әкімі нақты шаралар қабылдау үшін нақты жоспарлар әзірлеп таныстыруын да сұрады. Кезек әлем жаңалықтарында. Эйфель мұнарасының жанына оның көшірмесі орнатылды. Париждегі әйгілі Эйфель мұнарасының жанында оның көшірмесі пайда болады. Өлшемі түп нұсқасынан 10 есе кіші етіп жасалған. Жобаны іске асыру үшін бір жыл уақыт еткен. Бірақ ол түннің ішінде орнатылды. Ең қызығы қай жерден қараса да екі мұнараның өлшемі бірдей болып көрінеді екен. Әлемде Эйфель мұнарасының 50-ден аса көшірмесі бар. Париждегі жаңа туынды 2 аптадан кейін өзге елдерге өтетін көрмелерге де жіберіледі. Құрметті көрермен, бізге берілген ақпараттар легі осындай. Әлемде жағымды жақсы жаңалықтар көп болсын. Құрметті көрермен, осы орайда қонақжай студиямызға келіп жайғасқан мейманымыз бар. Таныса отырыңыздар. Қолөнер шебері Талдықорған қаласының тұрғыны Бақытгүл Кәкімсейіт апайымыз бізде бүгін қонақта. Қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Бәрі жақсы, аман есе. Күніңіз сәтті басталды ғой. Сөйтіп ойлаймын, бүгінгі күн ерекше болып тұр. Сізді көргенімізге өте қуаныштымыз, жұмыстарыңызға да куә болып отырмыз. Жалпы қолөнер зор өнер деп айтып жатады, ерекше бір табандылықты, шыдамдылықты талап етеді. Осы саламен айналысып жүргеніңізге қанша уақыт болды? Енді бұл сала пандемия басталған кезінен өзім конкретно айналыстым, үйде болғаннан кейін ешқайда шығуға болмайтын, бірдемкемен айналысу керек болды. Сол кезде өзімді өзім сөйтіп не бірдемкемен айналысып, үйде уақыт өткізу керек болды. Жаңа хобби ойластырдым дейсіз ғой? Иә, сол. Тамаша. Енді қолөнер болғаннан кейін түрлісі болады. Біреу мысалы әшекей бейім жасаса, біреусі тоқыма тоқиды. Сіз нақты немен айналысасыз, қандай туындылар жасайсыз? Енді мен туындыларым өзім ең басынан ойлағанда бұрыннан бері маталарды бір-біріне материал, табиғи материалды салу, мен бірдемкен тастарды ұстап отырсам, бір образдар келеді, соны жасап, картина жасауға өзім. Отырған жерімде сөйтіп көрген нәрсемді ойлап отырамын, мына түсті мен мына түс күшті жарасар еді осыған. Енді образдар отбасы,
сондай картина ең бірінші ойыма келді үйдерінде. Кейбір қазіргі, енді қазір мен бірталай уақыт болғаннан кейін айтамыз ғой, совершенствуюсь деп. Елдің сұранысына қарай қазір көп адамдар картиналарымды көргенде көбінесе отбасына қызығады, содан кейін ұлттық қасиеттерге тақпайтын адамдар қойып, анандай рамкаға қойып, сон қызық көреді. Қазір тренд қой, қазақ ұлттық қасиеттері. Яғни көбінесе әлеуметтік образдарды, әлеуметтік тақырыптарды қозғайын дейсіз ғой картиналарыңызда. Енді көрермендерімізге түсіндіре кетейік, бұл қандай картина, мүмкін түсінбей жатқан шығар. Бақытгүл ханымның ерекшелігі, қолөнер шеберлігінің де ерекшелігі, бұл кісі өзінің туындыларын картина бетіне, яғни сурет қылып жасайды. Бұл тіпті бір сұхбатыңызда айтқан екенсіз, мен бұларды үйдің тұмары деп те атайын деп. Ондай да бар, ондай мағынасы да бар. Тақырыбы отбасы болғаннан кейін үйде үйіліп тұрған кез келген картина бір энергетикасы бар ғой өзі бұрыннан. Кейбіреулер ата бабасының суретін іліп атады, кейбіреулер бір өздеріне бір образдарды жақсы позитивті тұрғанда бұл картинаны тәртін кетіп бара жатып байқамай көзіңе түсіп кетсе көңіл күйің көтерілетін сияқты. Бәрі аман есен, балалары бәрі әдемі болып күліп тұрса, таңертеңнен бәрін көріп, сол әртүрлі жағдай болады ғой өмірде. Біреу бір жаққа кетіп қалады, біреу көңілсіз болады, біреуінің бір қуанышы болып атады. Сондай кезде бәрі картинада аман есен күліп тұрған сияқты болып тұрады да, өзіме солай өте позитивті энергетика беретін сияқты. Адамдарға көңіл күй сыйлаймын дейсіз ғой. Ойлаймын солай. Енді сұхбатты бөлуіме тура келіп тұр. Бізге осы орайда хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қайырлы таң. Қайырлы таң аға. Қайырлы таң. Қай ауылым? Қалыңыз қалай? Жәркенттен Бек Мұхаммед ағаларымыз ғой. Танып отырмыз. Иә, мына келген қонаққа жаңағы өнерді өргізсін дейміз. Шығармашылық табыстар тілейміз. Сұраққа жауап беріп көрейін деп. Мархабат. Бұл енді қазақтан шыққан тұңғыш скрипкашы Әлім Алмат деп ойлаймын мен. 1918 жылы Ақтөбе облысының ырғызында туып, сол жақта мектеп бітірген ғой. Енді алдан шақырып қойған есімі Ғалымжан Ақсәлямов. Ол жасынан өнерге сол домбыра тартуға құмар болған ғой. Алматы консерваториясында оқыған. 1936 жылы әлгі Жамбыл Жабаев бәрі барып Алматыда Қазақстанның Мәскеудегі онкүндігіне қатысқан азамат деп ойлаймын. Сол тамаша аға, енді жаңағы Европада, Америка елдерінде, көптеген елдерде гастрольдік сапарларда болған Мұстафа Шоқаймен танысқан. Бұл неде жүріп, жаңағы Францияда жүріп, Ұлы Отан соғысына соғысқа қатысқан ғой 1939 жылы. Белоруссияның Брест әскери округында болған, қолға түсіп, сол немістердің өздері бұның өнеріне таң қалып, жаңағы Берлин консерваториясын оқуға жіберуге не қылған дейді, ұсынған дейді. Бірақ ол кезеңдегі жаңағы саясаттан жасқан, ол бармаған оған. Франция еліне кетіп Мұстафа Шоқаймен танысып, сол Париждің Венаның консерваториясын тамамдап, білімін көтеріп, кейін 1950 жылы Мұстафа Шоқайдың ақылымен Түркияға көшіп келген. Сол тамаша. Енді ақпараттарыңызға үлкен рахмет аға, ерекше деректермен бөлісіп жатсыз. Енді бір нұсқаларда айтылады, скрипкашылардың көбінесе сол құлағы дұрыс естімейді дейді. Бұл нұсқаға қаншалықты сенесіз, қалай ойлайсыз, дұрыс па, бұрыс па? Өкінішке орай бізде қоңыр үзіліп кеткен сияқты. Ендеше көрмен тағы бір мәрте хабарласып көрсеңіз болады, ал біз хабарымызды жалғастырамыз. Жалпы біз жаңағын айттыңыз, елге көңіл күй сыйлаған адам деп. Енді соның дәлел ретінде бірнеше картиналарыңыз біздің алдымызда тұр. Рұқсат болса көрерменге көрсетсек, қандай картина, қашан жасалған? Енді біріншісі тұрған осы картина. Бұл жерде қызы мен анасы, қателеспесем. Қыз мен анасы болу мүмкін. Бұл жерде тақырыбы молшылық дейім. Бұл семьяға байлық әкелетін сияқты. Мынандай плодовый дейді ғой енді. Жемістерді әкелетін, көп құт әкелетін семья. Яғни анасы мен ойлаймын солай. Бұл енді анасы мен бала, ол әр үйде болу, символ болу керек сияқты. Бұл көбінесе бұндай дәстүрді біз Африка мемлекеттерінде көреміз. Әйел адамдар басына қойып тағамдар тасиды.
өте бір ерекше туындылардың бірі. Және көлемі жағынан ең үлкені болып тұрған бізде отбасы сол тақырып. Бұның енді элементтері де ерекше екен. Неден жасалған? Қанша уақыт жұмсадыңыз? Бұндай картинаға 1-2 күн, 2 күн десек болады. Материалды дайындау, материалды. Мына өзі паспорту сияқты ғой, басқа түсті келісіп, балалардың мына түстерімен основаниясы келіп тұрған деп әдемі деп ойлаймын. Шар қолындағы балалар, не? Кто как видит, кто как видит. Әркімнің өзінің фантазиясы бар. Енді көрермендер де көріп жатқан шығар. Ерекше тату, өте жаңағы балаша. Бақытты жанұяның көрінісі деп айтсақ болады. Мынау анасы, әкесі, екі қыз бен ұл бала деп өзім сөйтіп бұрымдаймын. Тамаша. Жанына жерде жақсы көремін деген сөз жазылған екен. Тамаша. Меніңше бұл ерекше сыйлықтың түрі деп ойлаймын. Кез келген уақытта, кез келген жанға сыйлауға болады. Ярымдап, үйленбеген адамдарға үйленсін, отбасын құрсын деп, балалары жоқ адамдарға сондай бала болып, ұшу боп үйінде көріп, өздері көңіл күйі дұрыс болсын деп. Енді айтқан тілектеріңіз орындалсын дейміз. Мүмкін бізді көріп жатқан көрермен, меніңше осы біздің бағдарламадан кейін қызығады міндетті түрде. Енді әр картинаның дизайны әртүрлі. Бір-біріне мүлдем ұқсамайды. Мына картинаны қалай түсіндіресіз? Бұл мысалы өз мал киім әртүрлі болғаннан кейін. Бұл картинада сол молшылық дейміз ғой. Тағы да молшылық бұл семьяға. Әмбе бұл кішкене стиль қазіргі дизайн үйлерде в основном светлый тона болғаннан кейін өзім мынандай пастельный тона қолданамын. Немесе светлый и темный деп айтқам алдында. Меніңше бұл бір жағынан жалықтырмайды адамдарды, көзге бірден түседі, иә? Барлығын үлестіруге болады. Көбінесе интерьерларға келеді. Қазіргі бұл қазір енді өте часто встречается осындай натуральный материал. Енді бұл картинаны мен бірден көрген кезде баяғыда ауылда әпкелеріміз, ағаларымыз екі иығына екі шелекті қойып тамадан су тасыйтын. Ол да бар. Біздің қазақтың бір ерекше дәстүріне де мойнағашпен су әкелген сияқты. Өзімізде де сондай болған шығар. Тамаша. Ендеше жайғасайық. Енді картиналарыңыздың барлығы ерекше екенін өзіміз көрдік көзімізбен, дизайны да ерекше. Жақын уақытта бір көрмеге қатысқан екенсіз. Ол қандай көрме, қай жерде болды? Соны айта кетсеңіз. Ол Наурызға байланысты Алматыға бардым. Ол көрме форум деген торговый центр дейміз ғой. Сол жерде болатын қол өнер ярмарка, выставка ғой. Қазір жаңа айтқандай ұлттық әшекейлер, содан кейін неше түрлі қазіргі қол өнердің көп қой ондай адамдар айналысатын. Ол сондай площадка өзі сондай адамдар. Бұрыш дейсіз ғой. Бұрыш, иә. Келген адамдар уже целенаправленно, целевая аудитория дейміз ғой. Нақты сондай заттарды қызығатын адамдар келеді ол жерге. И алғысы келгендер. Өте жақсы өтті. Қазір Алматыда шетелдіктер, туристтар көп екен. Наурызға байланысты мен көп комплимент естідім, картиналарын почти бәрі өтіп кетті. Шетелдіктер көп қызығып, Қазақстанға келгендер, олардан андай тренд, бренд, магазиндер қызықтырмайды. Оларға өздерінің туыстарына, именно қазақтың бір кішкентай сувениры болса да апарғылары кеп тұрғаннан кейін, менің картиналарым ана ұлттық әшекейлермен сондайға көп қызықты. Содан кейін бидайдан жасаған картинам. Меніңше Бақытгүл ханым, бұл үлкен жетістік. Тек қана өз елімізде ғана емес, сонау шет мемлекеттен келген туристер жақсы жоғары бағалады деп жатсыз. Сіз үшін өте қуаныштымыз. Бұны меніңше тоқтатпау керек. Сізге жиі-жиі Қазақстанның басқа да қалаларына мүмкін бару керек сияқты. Егер ұсыныстар түсіп жатса, барасыз ғой басқа қалаларға? Енді оны көре жатармыз, қанша жиналатынын, ол кезге дейін жұмыстар көбірек болғаны дұрыс. Тез сатылып кетсе жолы бар, оның шығынында көп болады. Сол үшін өзім ойлаймын, бір жоспарлап барғаным дұрыс сияқты. Енді жаңа айттыңыз, сұхбаттың басында
мен бұл қолынерді басталғаным пандемия уақытында деп, енді пандемиядан 4 жыл уақыт өтті деп есептесек болады. 4 жылдың ішінде осында жетістікке жетіп жатсыз. Мұның сыры неде? Ең алғаш бұл өнерді кімнен көрдіңіз? Қайдан қызығушылық туды? Бұл енді ең басында өзім әлгінге дейін кейбірде ойлаймын, одан бері несколько этапов развития было. Мен действительно каждый сондай мероприятияға қатысқан сайын кішкене уже сапасы да жақсыратыныз, сапасы да, содан кейін тақырыптары да, өзім қандай тақырыптар елдер көп сұраныс түсіп атса, соған ары қарай дамыған суреттерім көп, басқаша әлгінге дейін ойлаймын, сол ең бірінші картиналарымды сатып алған адамдарға көп рахмет айтам. Сол кезде ой күшті деп сатып алғанға кейбірде өзім ойлаймын, ұят шығар, ол кезде совсем примитивный картина болған шығар деп ойлаймын. Енді мастер болғаннан кейін я всегда стараюсь улучшать свое ремесло. Тамаша. Меніңше үлкен туындылар сондай кішкентай ұсақ түйектерден жиналады, сондықтан бастапқы уақытта сізден алған жандар меніңше қуанатын сияқты. Ең алғашқы жаңағы тапсырыс беруші мүмкін, қолымызға тиген осындай зат біздікі деп айтатын. Қазіргі таңда халықтың сұранысы қандай осы картинаға? Тапсырыс өте көп пе? Қабылдайсыз ба тапсырыс? Тапсырысты болды Алматыға барғанда, бірнеше студия, фотостудиялар сұрады, үлкен заказ берсек аласыздар ма деп. Содан кейін анандай сан салонның красоты дейміз ғой, сұлу салондары, кейбір өзім африка стилін жақсы көремін, да сондай этно стильдерді сұраныс болды, бірақ та әзір мен ондай үлкен размерлар жасамаймын. Неге десеңіз, ол рамкаға байланысты, оны да алып келіп заказ беру, бізде қалада көп орын жоқ, ондай бір екі жер ғана. Ол оны заказ беріп, оның бәрі күту керек дейсіз ғой, уақыт. Содан кейін баға қымбатқа түседі, содан кейін осындай шағын картинаны жасаймын. Өзіңіз айтыңыз, интерьерге көп сұраныз, соған дәлел болып жатыр, иә? Енді жаңа айтып жатсыз, біраз уақыт керек, мүмкін қасыңызға бір көмекші керек шығар, қазір бір шәкіртіңіз бар ма, сізді үйреніп жүрген? Жоқ, шәкіртім жоқ, уақытым өзім ойлаймын, бір зейнеткер болғанда, уақытым, бос уақытым көп болғанда, сол кезде айналысатын шығар, соған дайындық деп есептеймін өзім сол уақытқа. Алайда сізден үйренейін деп келген жастарға қолдау көрсетуге дайынсыз ғой? Дайынмын, дайынмын. Тамаша. Енді бұл картиналардан бөлек естуімше сіз түрлі бұйымдарды да жасайсыз. Жаңа өзіңіз айттыңыз, біраз маталарды қиям деп, мүмкін көрпе құрайтын шығарсыз. Қандай тағы бір жұмыстарыңыз бар? Ол басында бастағанда бір картинамен ғана айналыса бермей, ол кезде шыға алмайсың, көп материал сатып алғанға мүмкіншілік жоқ болғаннан кейін қолыма түскен нәрселердің бәрін өзім ойлап отырып, бір қолданып, үйге бірдемкеге әдемілеп жасап, мешковина дейді, сондай нәрселермен әдемілеп өзім қолданып, бірдемкеге пайдалы болады. Содан кейін сыйлық балаларға, ішіне бірдемке сап берсем де сондай сауыттарды жасағам әдемілеп. Тамаша. Енді мен сіз туралы біраз ақпараттар оқыдым, білдім. Сол кезде айтқан екенсіз, мен ас үйді де әрлеймін, ас үйге де керекті заттар жасаймын деп. Ол қандай заттар, не үшін пайдаланамыз? Ас үйге болғанда салфеткалардан бастап әдемілеуге болады ғой қазір интерьерді. Если біз бір стильді жасасақ, бір кішкентай интерьерный декор дейді ғой, бір кішкентай бірдемке әдемі өзінің орнында тұрса, ойлаймын сол прям акцентті көсіп көрсетті получается. Ендіше біздің қыз келіншектердің құлағына алтын сырға Бақытгүл ханымнан ас үйге арналған керемет майлықтарды тапсырыс бере аласыздар. Мүмкін өздеріңізде бұл кісіден үйреніп алсаңыздар болады. Енді қолөнер сіздің хоббиіңіз деп айттыңыз. Негізгі мамандығыңыз қандай? Қай салада жұмыс жасайсыз? Мен университетте, біздің Ілияс Жансүгіров атындағы мемлекеттік, бұрын мемлекеттік дедік, қазір енді университет, Жетісу университетінде байланыс орталығында колл-центр дейміз, сол жерде жұмыс істеймін. Тамаша. Яғни бұл сіздің екінші салаңыз? Бұл хобби, бос уақытында айналысатын. Тамаша. Енді қазір әлеуметтік желілер дамыған, барлығы тек ұялы телефон арқылы тапсырыс береді деп жатырмыз. Өзіңіз әлеуметтік желіңізді жүргізесіз бе? Тапсырысты ол жақтан қабылдайсыз ба? Мүмкін бүгінгі осы
хабарламаға передача қатысқанымды себебі, бір себебі сол болып тұр, өзіме аккаунтқа қызық көрем, де, бұл келесі этап, телевидениеға түстім, газетке шықты, мұнан бәрін өзім салып отырам, инстаграм бар. Көрермендерде байқайым, сіздердің журналистарыңыз үйге келіп бір передача түсіргенде, содан кейін көп... Тапсырыс болды. Тапсырыстан бұрын адамдар көп кіріп, мен оқырмандар өте көп, да. Енді солын келесі мына бір этап деп ойлаймын, телевидениеге түсіп, сол больше для рекламной информации. Енді егер біздің көмегіміз арқылы сізде оқырмандар саны артып жатса, осы бағдарламадан кейін де қосылатындар болады, сондықтан меніңше сізге бір қазір айтып жатады, үйрену сабақтарын түсірсе қалай? Әлеуметтік желіге қалай жасап жатқаныңызды кішкентай туындылардан бастаса, меніңше оқырмандарыңыз одан сайын артып, келесі этапта мүмкін бізге шәкірттеріңізбен қонаққа келесіз. Ұсынысыңыз қалай? Жақсы, ұсыныс өте жақсы, ондай дәлі ойлап көрген жоқ, дайындық керек оғанды. Енді болашақта қандай жоспарларыңыз бар? Болашақта әнеугінгіні Алматыға қатысқанда, ярмаркаға өзім ойландым. Қазір туризмға көп көңіл бөліп атыр туризмға. Біздің Қазақстанда өте көп курортны жердер бар, сөжеде ойлайым. Сонда қазақстан ремесло қол өнерін площадкалары көп болады деп ойлайым. Шетелдіктер көп келсе, мен ойлайым жұмыстарым, осы туындыларым көп сұраныс болатын сияқты келешегі бар. Яғни туризмді дамыту мақсатында туындыларымды басқа қаларға жіберуге дайынмын дейсіз. Дайынмын, иә. Меніңше осы бағдарламадан кейін сізге ұсыныстар біраз түседі. Рахмет. Бақтыгүл ханым қабылдауға дайын, ұсыныстарға жол ашық деп айтсақ болады. Бүгін студиямызға арнайы уақыт бөліп келгеніңізге үлкен рахмет. Қолөнеріңізге сәттілік тілейміз. Бұл істі тоқтатпаңыз. Әлі сізден үйренер жандар өте көп. Сондықтан бүгін арнайы келгеннен кейін Жетісу облысының Талдықорған қаласының тұрғындарына деген таңғы лебізіңіз болса, тілегіңіз болса, мархабат. Тілегім енді бәрі біздің еліміз тыныш, аспанымыз ашық, аман есен болайық. Көп адамдар ойлайым, хоббилары бар, тоқтатпаңыздар, кішкентай заттан бастасаңыз, өзі келеді екен, ары қарай дамиды екен. Жақсы көрсең, өзің ісіңді, ол бәрі уақыт байқамайды екесің, қанша уақыт отырасың, оны жасайсың, сонымен нәтижесін бүгінгі күнге міне мен енді осы жерге келгенімді ойлайым, бұл да бір результат деп ойлаймын. Тамаша, үлкен рахмет, біз де сіздің ізгі тілегіңізге қосыламыз, және кез келген бастамаңызды қолдауға үнемі дайынбыз. Рахмет. Ал біз бағдарламаны әрмен қарай жалғастырамыз, және осы орайда бүгінгі күн сауалын тағы бір мәрте қайталай кетейік. Қазақтан шыққан тұңғыш кәсіби скрипкашы кім? Егер сұрақтың жауабын білсеңіздер, бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 417-57, қаламыздың коды 872-82. Құрметті көрермен, егер сіздерде байланысу мүмкін болмай жатқан жағдайда, экранның төменгі жағында көрсетілген байланыс нөміріне WhatsApp желісі арқылы хат жолдасаңыздар болады. Құрметті көрермен, қонақжай студиямызға келіп жайғасқан тағы бір меймандарымыз бар. Таныса отырыңыздар. Бір қатар республикалық халықаралық байқаулардың жүлделі орын иегері Ақылбек Назерке, Жетісу облыстық халықаралық қазақ тілі қоғамы қоғамдық бірлестік мүшесі Бақжұлдыз медиа орталығының бас продюсері Мұратәлі Оспанбай мырза бізде қонақта. Қош келдіңіздер. Сәлеметсіздер ме? Қош көрдік. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Өте тамаша, иә? Сізді көргендеріңізге өте қуаныштымыз. Бүгін студиямызға келіп, керемет көңіл күй сыйлап жатсыздар, әдемі болып. Назерке, қалың қалай? Жақсы. Көңіл күйің барлығы тамаша ғой? Иә. Тамаша. Енді басты жаңалық, жақында ғана Назеркенің қоржынына тағы бір ән қосылған екен, және ол өзінің вокал пәнінен беретін ағайының авторлығы, қателеспесек. Әннің аты Қазақ елі. Қазақ елі. Ән туралы айта кетсеңіздер, қашан жарыққа шықты, кімнің идеясы болды? Жалпы көпшілік осы Жетісу өңірі бойынша бір қатар көрермендеріміз бар ғой қазірдің өзінде. Осы Бақжұлдыз медиа орталығы, оның ішінде продюсерлікпен айналысып жүргеннен кейін бір қатар балаларды арнайы жоба ретінде қазір қолға алып жұмыс жасап жатырмыз. Соның біреуісі
осы Назерке, кішкентай ғана қызымыз. Біздің барлығы мектеп жасындағы оқушылар. Бүгінгі қазір сіздерге алып келіп отырған жаңа өзіңіз айтқан қазақ елі дегенін, ол біздің ұстазымыз, вокал бөлімінің меңгерушісі Бекжан деген өзіміздің ініміз бар. Осы Жетісу өңіріне біршама танымал, өзінің жақсы бір дарын талантымен, өзі композитор, өзінің бір жаңағы жүрегінен шығып атқан бірқатар идеялар болған. Соны бізге көзге түсіп, маған бір патриоттыған дейміз ғой, патриоттығанның форматында осы қазақ елі деген бір әдемі әні бар екен. Соған аранжировкасын жасатып арнайы студияда сол әнді Назеркеге беру керек деп шештім. Назеркенің алғашқы қадамы, жаңағы ең негізгі туындысы, қазіргі бірінші авторлық әні бұл осы Назеркеге бұйырған екен. Әрине бізде алдыңғы уақытта жоспарлап отырған бірқатар оқушыларымыз бар. Оларға деген дайындалып жатқан әрқайсының өзінің жаңағы бағытына байланысты, өзінің стиліне байланысты мазмұн түрде қалыптастырылып, соған дайындалып жатқан авторлық әндеріміз бар. Жаңағы хит әндер, той әндер деп жатырмыз ғой қазір, заманауи әндер деген сияқты. Осы бойынша дайындалып жатқан балаларымыз көп, бірақ Назерке бүгін міне өздеріңіздің алдыларыңызға келіп, біздің Жетісу өңірінің айнасы болған осы Жетісу арнасында тұсаукесер жасасақ па деп отырмыз кішігірім. Енді бүгін сіздерге алып келген ән авторы, композитор сол жаңағы Бекжан бауырымыз орындайтын осы Назерке қазақ жұртшылығына бір сол әнді ұсынсақ дейміз. Әрине мына күннің, ауа райының жылуын күтіп отырмыз. Арнайы командамыз да бар дайын тұрған, арнайы сценарийіміз бар, сол бойынша бұйыртса бір шама күн жылығаннан кейін, ағаштар көктегеннен кейін арнайы клип түсіретін жоспарымызда тұр. Бейнебаян түсіреміз. Енді жаңа өзіңіз айттыңыз, Назеркеге беруді шештік деп, енді сол орындаушының өзінен сұрасақ, сезім қалай болды осы әнді тыңдағанда? Бірден ұнады ма, тез жаттап алдың ба? Тез жаттап алуға енді оңай емес, бірақ жаттап алуға келетін. Тамаша. Мұратәлі мырза, сөзін кім жазды әнін? Әннің сөзі Бекжанның өзі бастады. Жалпы бұл ән толған кезде бір ерекше нәрсе ғой. Жалпы шығармашылықта ақындықтың төңірегінде жүрген шабыт оянатын кездер бұл, өзі кішкене қызық қой сондай. Бір дүниенің туындауы деген сияқты. Сөзінде өз жазып алып келіп ұсынды. Ол жалғыз емес, қасында адамдар бар, оның да шығармашылықта жүрген достары бар, бауырлары бар. Көмектесіп барлығы, өздері бір жас солқын ғой бұларда. Ол сол өздері бір жақсы нәрселерді ұсынғысы келіп жүрген, маған алып келді. Продюсер ретінде оның үстінде бізде жаңағы дайындалып жатқан балалар болғаннан кейін осында осында бір әндері бар деп сол әнді таңдадық. Тамаша. Енді көп сөзбай кезекті әнге берсек, қателеспесек өздеріңіз кішігірім бейнебаян жасаған екенсіздер. Графикалық, графикалық тұрғыда. Бұл енді оны жасаған себебіміз Назеркені, бұл енді кішкентай балалар ғой, былай қарағанмен өзі дайын сияқты болып көрінгенімен баланы продюсер ретінде, педагог ретінде қандай да бір деңгейге рухани дайындау өте ауыр, өте үлкен уақыт керек оған. Сондықтан сондай бір жаңағы бір сезім болсын, өзінде бір жауапкершілік болсын деген деңгейде біз кішігірім графикалық тұрғыда бір монтажбен жасаған болатынбыз. Әрине, тамаша. Бұл бір үлкен бейнебаянның алдындағы бір жаттығу. Бір жаттығу, дұрыс айтасыз. Ендеше экранға назар аударайық, көрермен Назеркенің орындауында қазақ елі әні. Yeah.
тамаша. Азерке керемет орындапсың. Әдемі болып тұрсың бейнебаянның өзінде. Қазір қателеспесем жасың 8-де. Енді ән өте қиын деп айтсақ болады. Жаңағы ауырлау. Енді әннен аса қатты хабар болмаса да, диапазоны кең, тональность алу керек. Сол кезде қанша уақыт дайындалдыңыздар? Неліктен дәл Назеркені таңдадыңыздар? Бұл жерде енді жалпыға белгілі дүние болғанымен де бір айта бермейтін нәрселер де бар. Қазір өзі заман сондай ма, жоқ, халықтың бір сұранысы сондай ма, бір хит болуға, бір нәрсеге бір ұмтылып тұрған кезең ғой өзі, иә. Тез жатылатын әндер. Бұл жерде тек қана өнер болмаса бір дауыс диапазоны болмаса бір қабілет деген дүниелер аздық етеді. Бұл жерде түрде болу керек. Бала болғаннан оның сүйкімді болу керек деген сияқты әртүрлі көп деген критерийлер осы шешім қабылдауға алып келеді. Осындай нәрселеріміз бар. Бірақ енді Назеркенің оның орындауына шамасы жететін болғаннан кейін береміз ғой. Себебі қазір мысалы біз енді тұсаукесерін жасап жатырмыз, оның жаңа концерттерімізге кішігірім алып шығамыз, записьтерімен жүреді. Бірақ уақыты келген кезде қандай да бір сын сәттерде осындай өзінің әндерін шанды дауысты орындауға тура келеді. Иә. Біз осының барлығын ескереміз. Оны мен ескермесем, ол менің қателігім. Сондықтан Назеркенің шамасы жетпейтін нәрсені мен беруге болмайды. Бұның барлығы ескеріледі. Сондықтан өзі қаншалықты кішкентай болғанымен бұның күші жеткілікті. Тамаша. Иә, солай емес пе? Бір ғана Назеркенің көмегімен қаншама жауапкершілік жатыр. Үлкен бір орталықтың жауапкершілігі абырой тұр деп айтамыз. Сондықтан Назерке, енді саған артылған жүк жеңіл емес. Сондықтан саған біраз тырысу керек, әлі де дайындалу керек деп ойлайсың ғой, иә? Енді бағана сен таныстырғанда айттық, бірнеше республикалық халықаралық байқаулардың жеңімпазы деп. Соған дәлел ретінде менің алдымда дәл қазір кубок, диплом, түрлі портфолиолар жатыр екен. Соларды таныстыра кетсек, қашан алдыңыздар? Қай жерде алдыңыздар? Бұл енді Назеркенің өзі жаңағы жасы 20-дан асқан адам болса, соңғы 20 жыл деп айтатын нәрсе емес. Өзі жасы 8-де осы шығармашылық шыңына қарай қадам басқалы бір санау жылдар ғана болды. Соңғы 3-4 жыл, 3 жылдың ішінде, 2 жылдың ішіндегі жеткен жетістігі мынаның барлығы. Өте тамаша. Енді бірден көзіме түскен мынау Қазақстан мен Түркия бірге ұйымдастырған, иә, халықаралық байқау. Біз қазір Түркияға Ташкентке 2 жолдамамыз бар. Және жаңылмасам, мына хабар агенттігінің ұйымдастыруымен өтетін бір телевизиялық жобаға жолдауымыз бар қазір. Тамаша. Яғни, биыл жоспар Назеркеде көп. Бізде биыл график жағы өте кішкене ауырлау. Бұл Назерке ғана емес, қасында тағы 2-3 баламыз бар, қызымыз бар. Назерке енді біраз шығармашылық деп сабақты ұмытып кетіп жүр ме? Сенде талай жаңа ағайынды айтып жатыр, графикамыз өте толық деп. Енді бір байқап жатсам, республикалық халықаралық байқаулар барлығында бас жүлде, бірінші орын. Бірінші орын, иә. Тамаша. Мына жерде талай кубоктар да бар екен. Соларды көрсете кетейік. Мынау да Алматы қаласында өткен халықаралық байқау екен. Балалар және жасөспірімдер арасында. Тамаша. Бұл және жаңа екен, 2023 жылы алынған су жаңа. Иә, осы ақпан айында өткен конкурстар болған. Екі конкурста біз бақ жұлдыз 10-нан астам шәкірт апарып қатыстырған болатынбыз. Мына жерде Нұрсұлтан қаласында өткен өнерпаз болсаң арқалан атты 3-ші республикалық байқауда өткен жылы. Тамаша. Екінші орын бұл жерде. Бұл жерде енді Абай Құнанбайұлын 176 жылдығына орайындастырылған. Үлкен юбилей, аға. Тамаша. Үлкен көлемде үлкен юбилей. Енді менің қолымда кубоктардан бөлек бірнеше медальдар бар. Салмағы біраз ауыр. Және кілең алтын медальдар деп айтсақ болады. Бірінші орында бар, екінші орында бар, бас жүлде де бар екен. Тамаша. Назерке, сен өте мықтысың. Саған меніңше шығармашылықты тоқтатпау керек. Егер осы жолдан тайынбасаң, сені болашақта үлкен халықаралық сахналарда көретініміз сөзсіз. Дайындығымыз сондай. Дайындықтарыңыз сондай. Дайындығымыз, жоспарымыз. Артқан үмітіңізді ақтайтыны сөзсіз, қазірден көрініп отыр. Өзін салмақты ұстайды, еркін сөйлейді. Сондықтан сіздердің беріп жатқан білімдеріңіздің нәтижесі деп ойлаймыз. Енді болашақта жоспар бейнебаян деп айттыңыздар жаңа. Құпия болмаса бейнебаянды қай жерде түсірейін деп жатсыздар?
Біз оның ешқандай бір жанмен құпиясы жоқ. Әрине, біз қосымша мәліметтерді жаңағы өзіміздің республикалық қорымыздан аламыз. Астана, жаңағы Астанамыз бар деген сияқты, әртүрлі қазақ елінің бір жақсы-жақсы жерлерін дегенмен біздің жер жәннаты Жетісу деп кезіндегі ата-бабаларымыз бекер айтпаған ғой. Жетісуіміздің өзінде қаншама керемет жерлер бар. Соның барлығын әсіресе біздің табиғатымызды мынау күні соңғы жылдары қарыштап өсіп келе жатқан облысымыздың орталығы мынау Талдықорған қаласының өзінде қандай керемет жерлер бар. Біз осы жердің ұланы болғасын, осы жердің өрені болғандықтан осы туған жерімізді, осы жүрген жеріміздің қадірін біліп, соны дәріптеп, соны жаңағы биікке шығаруға біз мүдделіміз деп ойлаймын. Сондықтан осы Жетісудің өзінде бізге бір үлкен бейнебаянға жетерлік материал бар деп ойлаймын. Әрине, дұрыс айтасыз, тек қана Талдықорған емес, Талдықорған қаласында текелі қаласы бар, жаңағы қапал. Қорықтарымыз қаншама біздің керемет, иә. Мысалы, табиғи шарын шатқалымыздың өзі мысалы өңірімізде. Керемет. Осы бейнебаянның көмегімен меніңше біздің туған жерімізге біраз шолу жасап, әрине, үлкен бір кейінде деректі фильм шығаруға болатын сияқты. Әрине, әрине. Тамаша. Енді Назеркенің шығармашылығымен таныс болдық, алдағы жоспарларыңызды сұрадық. Енді жақын күндері өтетін Жетісу облысының мәдениет басқармасы мен Бақжұлдыз медиа орталығы байланысып, бірігіп ұйымдастырып жатқан байқау бар. Алдағы күндері өтетін. Оны қайдан естідіңіздер? Барлығын естиміз. Біз журналист болғаннан кейін бізден ешқандай хабар, әсіресе Талдықорған қаласында өтетін байқаулар қалмайды. Және бұл байқаудың бір ерекшелігі, өзім арнайы ашып, ережесімен таныс болдым. Арнайы музыкалық білімі жоқ жандар қатысу керек екен, әртүрлі саладағы. Енді бұл байқауды айта кетсеңіз, кім ұйымдастырды, кімнің идеясы болды? Бұл енді продюсерлік бірқатар жұмыстар бар. Жалпы жоспар. Мысалы, Назеркенің өзі бір жоба, мысалы, былай алғанда. Осы басқаларымыз бар, жаңағы болашақта дуэт деген тағы сол сияқты телевизионды проектлеріміз бар. Қазіргі кездің өзінде осы балаларды араластырған жаңағындай конкурстарымыз басқаларының өзінде Бақжұлдыз медиа орталығының аясында 8-9 жоба іске асады алдыңғы үш жылдықтың ішінде. Солардың бірі өнерлі ұжым деп отырған, жаңа өзіңіз айтып отырған жоба. Мен бұл жобаны біздің жаңағы Ермек ағамыз, мәдениет басқармасының басшысы Ермек ағамызға ақпан айында барып ұсынған болатынмын. Маған жаңағы көмек қолдарыңызды беріңіздер, қаржыландырыңыздар. Мен осы Талдықорған халқының осы жерде жаңағы кәсіппен айналысып жүргені бар, мемлекеттік мекемелеріміз бар, денсаулық саласы, білім саласы, өздеріңіз сияқты мынау жаңағы телевизион шығармашылық әр бағытта тіпті мынау шаштараздарымызға дейін қатысатын өнерден тыс жаңағы ұйымдарды бір жерге біріктіретін, тамаша бір көңіл күй сыйлайтын, жаңа жылымыздың басында бір әдемі бастама болатын жақсы бір проект бар деп сол проект апарып ұсынған болатынмын. Ол проект екі кезеңнен тұрады. Бір конкурстық жоба ғой бұл. Бірінші айналымында жаңағы өзіңіз айтпақшы, ешқандай жаңағы әнші емес, биші емес, шығармашылықтан тыс. Бұл мүмкін жаңағы бір медсестра болуы мүмкін, мысалы. Болмаса бір жаңағы қолөнер шебері болуы, бір мұғалім болуы мүмкін. Болмаса жаңағы маи қызметкері болуы мүмкін, мысалы. Осындай азаматтарымыз, біздің бауырларымыз, қаламыздың тұрғындары қатысатын, бір көңіл күйді көтеретін, бір серпін беретін, бір шығармашылық ортаға бір тоғыса қоятын осындай форматтағы бір конкурс болды. Бұл менің өзімнің жеке жаңа ұсынған жобаларымның біреуі. Бұл жаңа жыл сайын бір өтіп тұрса деген дәстүрге айналдырып қойсақ деген дүние. Біз енді күйбең тірлік дейді ғой қазақта. Осыдан бір сәл-пәл бір арасында шығып, әр жерде, әр салада, әр ұйымның өзінің бір шығармашыл, бір керемет талантты жастары болады өздерінің, мысалы. Міне осындай ұжымдарға арналған бір әдемі жоба басын деп ұсындық. Қазір тіркелу жүріп жатыр. Құдай бұйыртса алдыңғы уақытта осы қаламызда өткізетін боламыз. Тамаша. Тіркелу жүріп жатыр дедіңіз. Қазіргі таңда қанша ұжым тіркеліп үлгерді? 10 шақтысы бар ма? Кешіріңіздер. Қаламыз кішкентай емес. Иә. Одан көп.
Одан көп. Одан көп. Яғни конкуренттер аз емес дейсіз. Аз емес, егер қатысатын болсаңыздар, дайындықтарыңыз өте жоғары болу керек. Тамаша. Енді көрерменнен мақтанып айтпасқа болмас, бұл байқаудың жүлде қоры да өте ауқымды. Бас жүлдеге 500 мың теңге тігіліп отыр екен. Бас жүлде 500 мың теңге, жалпы жүлде қоры 1,5 миллион теңге. 1,5 миллион теңге бізді қолдап отырған осы Жетісу облысының шығармашылықтың жанашыры мәдениет басқармасы. Сол кісілер қаржыландырып қолдап отыр. Біз ұйымдастырушы продюсерлік топ Бажылыс медиа орталығы. Керемет. Енді бұл байқауға қатысып отқан жандардың құлағына алтын сырға дайындықты жақсарту керек сынды. Себебі жаңағы қазылар алқасында отыратын жандар да өте мықты болады. Сондықтан бізге барлығы дайындықпен келу керек дейсіз. Дайындықпен келу керек. Қазылар алқасында кім отыратынын айтпаймыз. Құпия. Құпия. Әрине осы жергілікті шығармашылық төңірегінде жүрген азаматтар болады. Себебі екі кезеңде біріншісінде ән мен би болғанымен екінші кезеңде сахналық көрініс қойып отырмыз. Сондықтан сырттан жаңағы республикамызға белгілі мықты-мықты өзіміздің жаңағы бауырларымызды шақыруға жаңағы бел байлап отырмыз. Тамаша. Енді бұл жерде бір байқағаным, жаңа екі кезеңнен тұрады дедіңіз. Тек қана шығармашылықты ғана емес, сіздер театр жағында қамтамасыз еткен екенсіздер. Көрініс деген ол енді театр деп бірден елестетуге болады ғой. Сондықтан қазір меніңше қатысатын жандар дайындық үстінде. Дайындық жасап жатқан көрінеді. Иә, сұрап жатыр, кеңес сұрап жатыр. Себебі әсіресе мына театрланған көрініске байланысты көп мекемелер звондап, жаңа телефон шалып сұрап жатыр, біз не қойсақ болады, не істесек болады деп. Не үшін театрланған көрініс дегенде, жаңа айтып отырмын ғой, әр саланың мамандарының өздерінің жұмысының өзі бір үлкен театр ғой. Иә, дұрыс айтасыз. Соны алып шығыңыздар деген сияқты. Сол өздерінің дәріптеу мақсаты бір жағы. Бұны интеграция деп атаймыз ғой. Алыстан арбаламай, жақыннан дорбалаңыздар дейсіз ғой. Тамаша. Енді продюсердің өзі ұсынған кеңеске құлақ түріп, алдағы уақытта байқау өте сәтті аяқталады, сәтті өтеді деген сенімдеміз. Алдағы жоспарларыңызға сәттілік. Әзіркенің бейнебаянының тұсауын тағы бір мәрте бізде кесіңіздер. Жағымды жаңалықтармен күтеміз. Сондықтан арнайы келіп отқаннан кейін бүгін Талдықорған қаласының Жетісу облысының тұрғындарына деген таңғы лебіздеріңіз болса мархабат. Тілек айта ғой достарыңа. Мен достарыма армаңыздар. Ауырмай. Сабақты жақсы оқыңыз. Иә. Таңғы лебізбен ұйқыдан ашуларыңыз тілеймін дейсіз ғой. Керемет, бұл меніңше басты бір тілек деп ойлаймын. Қазіргі әсіресе көріп отқан. Иә, рахмет. Мына біздің жасап отырған нәрсеміздің барлығы осы Жетісу жұртшылығы үшін, осы Жетісудің жастары үшін. Сондықтан еңбегімізді елеп ескеріп жатқан Жетісу медиа телекорпорациясына үлкен рахмет. Осы біздің ғана емес, біз ылғи байқап отырамыз, осы өзіміздің телеканал болғандықтан бағып қағып сіздер үшін де уайымдап отырамыз. Себебі біздің осы Жетісу өңірінің әртүрлі жаңалықтарын, барлық жақсы игі дүниелерін барлығын эфирлейсіздер, бұны бүкіл қазақ жұртшылығы көреді. Алысты жақында жаңағы қазақ диаспорасы орналасқан шет елдерімізді, бауырларымызды көреді. Сондықтан жақсы дүниелеріңіз көп болсын. Ал енді қазақ еліне, Жетісу жұртшылығына тілейтініміз, еліміз аман болсын, жастарымыз өнер білімге құштар болсын, қарттарымыз ауырмасын, еліміз өркендей берсін. Жылдан жылға жасарып, жаңарып, кез келген жаңағы ғылым білімнің, өнердің, дамудың бір шоқтығы, биік шоқтығын еңсеруге нәсіп етсін барлығымызды. Біз енді соңымыздан жастар ертіп жүргеннен кейін әсіресе Талдықорған қаласының ата-аналарына тек жақсылық тілейміз. Бұл кісілерге айтарымыз, жақсы жақсы дарындау деген балалар болса, өнерге қызығатын балалар болса, Бажылыс қалып келсін. Біз ондай балаларды асыға күтеміз. Себебі бұл Бажылыс үшін емес, Жетісу үшін, қазақ үшін. Сондықтан қазақты биікке жетелейтін жастарымыз көп болсын. Айтқаныңыз келсін. Елі аман, жұрт тыныш болсын. Үлкен рахмет, ізгі тілегіңізге.
сіздерге делген алғыс білдіреміз. Жалпы шахматтастарын қалыптастырушының бірі өз заманында шахмат тақтайшасындағы әрбір тастың өмірдегі атқаратын құқығымен қатар міндеттері де бар екен деген. Себебі бастапқыда шахмат ойын түрінде емес, әскери стратегияның сипаттамасы ретінде пайдаланған екен. Толығырақ білу үшін бір тарих айдарына назар аударыңыздар. Мат. Шахмат. Стратегиялық ойындардың бірі, сондай-ақ спорттың да бір түрі саналады. Парсы тілінен аударғанда шах, патша, мат, өлді дегенде білдіреді екен. Ал сіздің бұл ойынның тарихы туралы хабарыңыз бар ма? Ежелден қалған аңыздар бойынша шахмат ең алғаш біздің дәуірге дейін 1000 жыл бұрын Үндістанда пайда болды. Осы уақыт аралығында ол адам істерінің метафорасы, данышпандықтың эталоны саналып, танымалдылыққа ие болды. Жазбаларға сүйенсек, Гупта империясының жас ханзадасы жорықта қаза тауып, оның ағасы қаралы хабарды анасына жеткізудің тәсілі ретінде ойлап тапқан деседі. Ал ойын сауықтар үшін аштапада тақтасында түрлі пішінді тастарда жылжытудың ережелері құрастырылды, және оның негізгісі патша болып белгіленді. Алғашында бұл ойын шатуранга, яғни тор бөлім деген атаумен танылды. Кейінен парсы елдеріне тарау арқылы қазіргі атпен аталатын болды. 7-ші ғасырларда ислам дінінің кең таралуына байланысты араб әлеміне еніп, поэтикалық сипатты бейнеледі. Дипломаттар мен сарай қызметшілері билікті сипаттау үшін шахмат терминдерін қолданды. Билеушілердің өзі де ойынды құмарта ойнады. Тарихшы Әл-Масюдің өзі шахматты басқа ойындармен салыстырғанда ерік бостандығының дәлелі деп сипаттады. Жібек жолының салынуы арқылы ойын оңтүстік шығыс Азияға шейін жетті, және көптеген жергілікті нұсқалары құрастырылды. Халықаралық бәсеке күшеюімен геосаяси мәнге ие болды. Бүгінде бұл ойын спорттың қатарында. Ол ақыл ойдың жүйріктігін, есте сақтау қабілеті мен шығармашылықты арттырудың басты құралдарының қатарында. Әділ Құттыбаев, Жайық Құрманбаев, Таң жарық бағдарламасы. Арнамызға жаңадан қосылған көрерменге тағы бір мәрте қайырлы таң тілей отыра, бүгінгі күн сауалын қорытындылай кетейік. Қазақтан шыққан тұңғыш кәсіби скрипкашы Әйткеш Толғанбай осы орайда бізге барша хат жазып хабарласқан көрерменге алғыс білдіре отыра. Жыландық қаласынан, ауылынан хабарласқан Ғали апайымыз жеңісімен шын жүректен құттықтаймыз. Екі апта көлемінде редакциямызға келіп арнайы сыйлығыңызды алып кетсеңіз болады. Осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Десе де біз сіздермен қоштаспаймыз, тек келесі кездескенше дейміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, әр шаңырақта Жетісу арнасы қосулы болсын.